Здравствуйте, дорогие ученики! Начинаем урок русского языка, 66 слой урок, тема урока «Скоро-скоро лет». Раздел «Культура отдыха, праздники». Цель урока – ты научишься пересказывать небольшие тексты по плану, составлять связанные предложения, писать раздельно предлоги со словами. Сяли митцами, мигурсы, собак, остаймас, абсалмыча, собак, собамса, акрабы, таяу, арадажа, аскелиды. Тема луна, нитами, мерекелер, полюбан. Сабақтың мақсаты сен жоспар бойынша шағын мәтіндерді айтып беруді, өзара байланысты сөйлемдер құрауды сөздер мен көмекші сөздерді бөлек жазуды үйренесің. Упражнение номер один. Прочитай текст. Бірінші жаттығу мәтінді оқып шық. Летом Алия и Марат приехали отдыхать к дедушке и бабушке в деревню. Жанда Алия и Марат ауылға әжесінің үйіне демалуға келді. До станции они ехали по железной дороге. Станция один улатим шел арклы жерды. Там их встретил дедушка на машине. Он да улар татасы мәшенемен қарсы алды. Дом дедушки и бабушки стоит на берегу маленькой речки. Атасмен әжесіне кішкентай өзен жағасында тұр. Утром рано внуки с дедушки отправлялись на рыбалку. Таңеті ерте немерелер атасымен бірге балық аулауға барды. По речке плавли гуси и утки. Өзенде қаздар мен үйректер жүзіп жүрді. Дети помогали бабушке ухаживать за птицами. Балалар құстарға күтінізуға жесіне көмектесті. Днем Алия и Марат работали в саду и огороде. Күндіз Алия и Марат бақта және машина жұмыс істеді. Часто с бабушкой они ходили в лес за грибами и ягодами. Улар әжесіне оқылғанда саңырауқұлақтармен жидектер теруге жиі барды. А вечером дети пили парное молоко. Ал кешкісін балалар жаңа сауылған сүт ішті. Хорошо отдыхать летом в деревне. Жазда ауылда демалған қандай жақсы. Чем занимались Алия и Марат в деревне? Алия и Марат ауылда немен айналысты? Алия и Марат ездили на рыбалку, ухаживали за птицами, работали в саду и огороде, ходили в лес за грибами и ягодами. Олар атасмен балыға улады. Өзенде қаздар мен үйректер жүзіп жүрді. Балалар құстарға күтім жасауға әжесіне көмектесті және саңырауқұлақтар мен жидектерді теруге жиі барып тұрды. Можно это время назвать отдыхом? Почему? Это время можно назвать отдыхом. Был несколько демалыс деп атауға болады, потому что работать на свежем воздухе это хороший отдых. Себебі таза ауада жұмыс жасаған ол жақсы демалыс болып табылады. Упражнение номер два. Творческая работа. Шығармашылық жұмыс. Екінші жаттығу. Отвечай на вопросы, подбери опорные картинки для пересказа. Пересказывай текст по опорным картинкам. Сұрақтарға жауап берген кезде мазмұнын айтып беру үшін тірек сюжеттерді пайдалан. Тірек суреттер бойынша мәтінді айтып бер. Кому приехали Алия и Марат? Алия и Марат приехали к дедушке и бабушке в деревню. Алия и Марат ауылға атасымен әжесіне келді. Сначала они доехали до станции по железной дороге. Как они добирались до станции? Олар станцияға дейін темір жол арқылы келді. На чем встречал детей дедушка? Атасы оларды немен күтіп алды. Там их встретил дедушка на машине. Оларды машинамен айтасы күтіп алды. Четвертый вопрос, төртінші сұрақ. Где стоит дом дедушки и бабушки? Дом дедушки и бабушки стоит на берегу реки. Атасы мен әжесінің үйі кішкентай өзеннің жағасында тұр. Внуки с дедушки отправлялись утром на рыбалку. Куда утром отправляются с дедушки? Они утром дедушки отправлялись на рыбалку. Олар таңертең атасымен баба ауылға барды. Кто плавал по речке? Гуси и утки плавали по реке. Ол жерде қазар мен өзенде қазар мен үйректер жүзіп жүрді. Где Алия и Марат работали днем? Күндіз Алия и Марат қайда жұмыс істеді? Днем Алия и Марат работали в саду и огороде. Күндіз олар бақшада және бақта жұмыс істеді. Для чего они часто с бабушкой ходили в лес? Не үшін олар жиі орманға барады. Они часто ходили с бабушкой в лес за грибами и ягодами. Олар шидекпенен саңырауқұлақ теруге жиі барады. А что дети пили вечером
кешке балалар не ішеді? Дети пили вечером армен олып. Кешкісін жаңа сауған сүт ішеді. Как отдыхать летом в деревне? В деревне летом отдыхать хорошо. Упражнение номер 3. Подумай, чуть жату ойла. Составь предложение, задай вопрос, напиши предложение, которое ты составил. Шучу жаттығу, ойлан, сөйлем құра. Сұрақтар қой, өзің құраған сөйлемдерді жаз. Образец, мой друг. Что делает? Живет. Какой друг мой? Чей друг мой? Где живет? В центре. Моя любимая бабушка живет в деревне. Менің сүйікті әжем. Ауылда тұрады. Моя любимая. Кто бабушка? Что делает? Живет. Что? Где живет? В деревне. Моя хорошая подруга живет в Алматы. Кто подруга? Что делает? Живет. Какая подруга? Хорошая. Чья подруга? Моя. Где живет? Алматы. Упражнение номер 4. Төртінші шарты. Работа со словами. Сөздерді жұмсау. Запиши слова. Сөздерді жаз. Где надо поставить знак ударения? Демек, қажет болған жерлерінде екпін белгісін қой. Река, речка, сад, сады, огород, огороды, гриб, грибы. Өзен, арық, бақ, бақтар, бақша, бақшалар, саңырауқұлақ, саңырауқұлақтар. Упражнение номер 5. Объясни, түсіндір. Выбери только предложение, запиши, поясни свой выбор. Түсіндір, сөйлемдерді ғана таңдай және жазып ал, өз таңдауыңды түсіндір. Корова дает вкусное молоко. По железной дороге утро. Гуси и утки. Ухо блаучит вкусное. Корова дает вкусное молоко. Ухо блаучит вкусное. Сыр. Сыр. Возьмем там. Сюда берет. Балк сопаса будет. Это болды. Упражнение номер 6. Состав предложения. Алтынчы жаттығу. Сөйлем құрастыр. Поставь ударение в нужной форме. Сөздерді қажетті нысандарда қой. Я летом поеду отдыхать с кем? С папой, мамой, дядей, тетей. Мен жазда әкемен, анамен, ағамен, әпкемен, демонға барам. Добавил слово с, предлог пишется раздельно. Какое слово ты добавил, докажи, что оно пишется раздельно. Көмекші сөз бөлек жазылады. До свидания, до следующего урока.